Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданында жеке кәсіп иелерінің арқасында балабақшамен қамту көрсеткіші артты. Құлан ауылында 150 орындық жаңа балабақша пайдалануға беріліп, 3 пен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндерді мектепке дейінгі тәрбиемен қамту 97%-ке жетті. Бұл ауданда соңғы 2 жылда ашылған 6-шы жеке меншік бөбекжай. Әкесін жай аяшқыт, әйемге бойсын тыныстық, ән жаяйық, жаңасы, жаңа жайым тамасы. Бұл жыл қуандық бүлдіршіндермен атаналар үшін ерекше басталды. Ауылда жаңа бөбек жай ашылып, жұрт қуанып жатыр. 17 мың халқы бар елді мекендегі балабақшаларда бұған дейін орын жетіспейтін. Ұзақ жылдан бергі мәселе биыл шешімін тауып отыр. Ауылымызбен қуанып жатырмыз, балабақша көбейіп жатыр, көңіл күй тамаша. Аналар деген асығып жатыр, балаларын осы балабақшаға беруді жылы, бәріміз қуанамыз. Осындай балабақшамыз көп болсын. Бағасы әр атанаға қол жетімді деп ойлаймын. Басқа мемлекеттік балабақшалар сияқты, бұл да сол 7200 теңге. Мектепке дейінгі мекеме заман талабына сай етіп салынған. Құрылысын жергілікті кәсіпкер өз қаражаты есебінен жүргізіп, 30-дан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Спорт, жатын бөлмелері мен ойын алаңдары, баланың ой өрісін дамытуға арналған кабинеттер қарастырылған. Бөбектер үш тілде тәлім алады. Мұнда бірден 6 жас аралығындағы сәбилерді қабылдауға мүмкіндік бар. Осы жарты жылдықта 3 балабақша ашылғалы отыр. Ол 190 баланы қамтитын 75 орындық 2 балабақша, сонымен бірге 40 орындық тағы бір жекеменшік балабақша жоспарланып отыр. Олар құрылыстар жүргізілуде. Жалпы Тұрар Рысқұлов ауданында 36 мектепке дейінгі мекеме жұмыс істейді. Оның 21-і балабақша. Қазір онда 3000 бала тәрбие алып жатыр. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, хабар 24.